Бүгін велоспорттан Италияда өтіп жатқан Жиро де Италия жарысының 199 шақырымға созылған 20-шы кезең өтеді. Қазір испандық Альберто Контадор топ жарып келеді. Өткен кезеңнің нәтижесінде Астана кәсіби велокомандасының өкілі итальяндық Фабио Аро жеңімпаз атанып, жалпы жарыста 3-ші орыннан 2-ші орынға көшті. Ару Альберто Контадордан 4 минут 37 секундқа қалып келеді. Ал жалпы командалық есепте Астана 1-ші орында тұр. Велокоманданың бас менеджері Александр Винокуров өткен кезеңнің нәтижесімен команда жоспарымен бөлісті. Фабио показал, что действительно чемпион, что он... Фабио чемпион екендігін дәлелді. Оның орында басқа біреу болса артынан келеді. Біз оны кеше көрдік. Мен оған осы екі кезеңінің бірінде жеңіске жете алатындығын тағы да айттым. Бүгінгі кезең өте ұзақ және қиын болған. Сондықтан барлық команданы құттықтаймын. Шешуші кезеңнің алдында жеңіске жетіп, жалпы жарыста екінші орынды елендік. Өте ауыр кезең болды. Мәресе 1600 метр биіктікке орналасты. 20-шы кезеңде Контадордың артында қалмауға тырысамын.